Бәріңе сәлем достар, қалайсыңдар? Машаның көрермендері және Аюдың көрермендері қалайсыңдар? Және де менің қасымда кім? Ойбай, мен таныстыруды ұмытып кеттім ғой. Мен Маша және де Аю, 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 аю. Не анау сигнализация болып кетті ма, не болып кетті? Короче, достар, біздің жаңа видеоға қош келдіңіздер, достар. Бүгінгі бөлімде Аю екеуміз армиясы, Аюдың армиясы және де Машаның армиясын бүгінгі бөлімде біз дейтін бір-бірімізбен қырылатын боламыз. Аю, дайынсың ба? Шайқасатын боламыз деп айт. Иә, в общем, шайқасатын боламыз, иә. Қазір видеоның барысында түсініп кетесіздер, достар. Біз қазір түсіндіре алмай жатырмық енді видеоның басында. Қазір дейтін өте қызықты болады деп ойлаймын. Мынандай аренада келдік біз, достар. Ерінбей осы аренаға келдік. Мынаны қарасаңыздаршы, төбелесетін, таза пытырласатын не ғой мынау дейтін, ә? Арена ғой, ә? Рух файтинг, рух файтинг. Рух файтинг. Короче, достар, қандай қызық күтіп тұр десеңіздер, короче, бүгінгі бөлімде біз инвентарымызды қарасаңыздар, инвентарымызда неше түрлі біз дейтін супергеройымызды бүгінгі бөлімде жинап қойған болатынбыз. Иә, короче, осы супергеройларды алып біз дейтін қазір ана жаққа өзіміздің жеріміз бар, типа дайындалатын. Сол жаққа біз дейтін супергеройымызды қоятын боламыз. Ей, Аю! Чё там, чё там, Маша? Сен қандай супергерой дайындайын деп тұрсың? Айтайын, айта берейін ба? Айта бер, жүр кетіп көрсетейін маған. Қандай супергеройлар сеніпсің? Айта берейін ба? Жынды ма анау? Жынды болып қалған Аю. Көрсетейін да. Жүр, көрсет, давай. Достар, Аю қазір өзінің супергеройларын дайын. Ох, ё, Халк, Халк, Халк. Қызыл Халк па не еще? Жасыл Халк қайда, жасыл Халк? Мә саған. Мә, Аю. Так, екіншісі. Екіншісі темір адам ба не? Менде де темір адам бар, чё там? Өзіңе чё там? Е, молодец, Аю. Так, достар, видеоға лайк басып, арнаға тіркелуді ұмытпайық. Давайте, достар, кім ата-анасын жақсы көреді? Давайте, достар, кім ата-анасын жақсы көреді, солар, достар, тіркеліп кетейікші. Ойбай, ей, қорқып кеттім ғой. Ей, қойсай ананы. Атака жасама, қазір жарылып кетіп, аренаны құртып жіберерміз осыдан бос. Е-мое, өшіп. Көзің қайда сенің? Қане қарашы. Е, көзің жоқ қой сенің. Көзің бар, өзі сондай мода ғой. Аха, сондай мода ма? Ой, сен де айта саласың ау. Мынандай человек болып. Йо, темір человек болып қалдың ба не сен? Мәссаған, кілең темірлерді жинап алыпсың. Железный человек сыйлағаны ғой, человек болып қал. А, қойшы. Мәссаған, Аю мықты деме, достар. Давайте, достар, видеоны соңына шейін қараймыз. Өте қызықты. Аюдың жинаған персонаждарын қараңыздар. Вау, достар. Қызыл Халк, және де Железный человек, және де мынау Веном ба? Симбиот қызыл. Веном. Веномның кішкентай түрі ма, қалай қалай мынау? Так. Симбиоттың ең дамып жатқан кезі ғой. А, молодец, Аю. Так, және де достар, бізде Флэш. Флэш бар, и және де Железный өрмекші адам, иә, темір өрмекші адам. Молодец, Аю. Кеттік, біз. Сенікін көрейік. Кеттік, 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 кеттік. Так, достар, қазір мен өзімнің супергеройларымды инвентарыма қойып қойған болатын, қазір оларды қазір қойып қоямын. Ана жаққа мен Аю ұқсап қазір гардеробыма салатын боламын. Бәріміз бірге көрейік, арнада разылып отырыңдар. Иә. Так, бірінші менде Аю қара. Бірінші менде Халк ба? Кит Флэш па не? Кит Флэш ғой, конкретно Кит Флэш таңдадым мен. Сен Флэштің өзін таңдасаң, менікі Кит Флэш. Так, достар, бірінші Флэш кетті. Мен фейк емеспін. Кит Флэш өзімен өзі пайда болды. Достар, Кит Флэш таңдаңдар. Короче, сен қара, осырғанда сен темір өрмекші адам таңдаған жоқсың ба? Иә. Мен, короче, кәдімгі өрмекші адам таңдадым ғой. О. Питер, да? Питер Паркер. Осуждаю. Міне, достар. Түрін қараңдар. Так, достар, енді мына қараңыздар. Енді менде сен көрмеген супергерой деп ойлаймын, Аю. Қара. Кім бұл? Хоп, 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 хоп. Құмырсқа адам емес пе? Құмырсқа адам. Дәл өзі, Аю, молодец, бәрін біледі екенсің ғой сен. Так, так, Аю дейтін достар бәрін көрген екен ғой супергеройлардан. Так, құмырсқа адам таңдадым мен, достар. Так, үш персонажымыз кетті. Так, негізі бес. Алтау болып кетті. Алтау болып кетті ғой, соңғысын сындыра салайын. Е, жарайды, соңғысын қолданбаймыз да ғой, қоя салайын, ә, сонда да. 5 персонаж болды, мен просто алтауын алып қойыппын ғой. Мынаған қоймай ақ қойса, мыналарға қойса тек. А, давай, давай, сөйтейін да, сөйтейін да. Так, и сосын менде, сенде темір адамның өзі ғой, иә? Иә. Менде темір адамның новый, темір адамның басқа уровеньдегі түрі ғой, короче, мынау. Немене бәле мынау? Павлин ба, немене бәле мынау дейсіз? Фейк қой, фейк, фейк. Фейк несі? И, короче, менде соңғысы, давайте, Тор мен Росомаханы таңдағам, Торды ала салайын осы жолы. Вот, Торды алдым мына, қарасайшы. Мықтыларын таңдап қойыпсың ғой. А менде Халк бар ғой, айтпақшы. Сенде Халк бар ғой, сен дәуін алған соң. Мен ешқандай гиганттарды алған жоқпын. Так, мінекей, достар, енді Торды алдым. И соңғысы мынау болатын. Міне, мынау ғой. Кім бұл? Түрім мужик болып кетті ғой, Машаның түрін қараңыздар, достар, а? Вообще, күлкілі екен мынау дейтін вообще. Так, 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 бұл ма? Маша ашкере болды. Росомаха ғой бұл, Росомаха. Мынаны қарасай. Сен ат. Ей, кетшеш. Онда не істейміз енді, шайқасатын болдық па? Шайқасамыз, шайқасамыз. Ал, Маша, кім? Аю. Давайте, достар, видеоның соңына шейін қараймыз, өте қызықты болады. Қазір Аюмен мен дейтін батырласам бірге шайқасатын боламыз, супергерой болып. Так, Маша, сен, Аю, сен өзің жеріңе бар, бар, кет, бар. Давай, бірінші супергерой, не таңдайсың, не таңдайсың? Сәттілік, сәттілік. Не таңдайсың? Темір адам таңдаймын. Темір адам, давайте мен темір адамнан. Темір человек, темір человек таңдаймын айтпақ, темір человек. Темір человек паук па? Міне, достар, темір человек. Темір человек па, человек паук па? Человек паук қой, жаңа менде темір ғой енді. А, сөйтіп өтсе, бәсе темір человек. Түсінбеймін ғой, мен онда өрмекші адамның өзін алатын боламын. Ал, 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 білгеніңді алшы. Е, че там? Аю. Мында кел, кел, ортаға келсей, файтинг, файтинг, кел, бірге бір фейс те фейс жасайық, кел. Давай. Кел, көзіме қара менің, көзіме. Ей, көзіме қара. Е, ұрма есе, не, мені ұрып қоясың ба не? А? Е, Машаны қалай қолың дәтет, дайын барады сенің, а? Ей, қазір мен саған... Хоп. Мә! Е, аю! Конкретно. Мә саған. Сені қамап тастадым мен дейтін. Чотам, аю. Қазір үйреніп алайын. Үйрене алмайтын ба? Мен де үйрене алмайтын негізі. Көрдің ба не істегенімді? Мә саған. Мында кел. Мә, мә. Көрдің? Қара, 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 кәсе. Ойбай. Ойбай, ойбай, аю. Так, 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 так. Ей, жібер мені. Ей. Ох, бәсе, йо. Достар, мені аю ұстап алды. Так, мына қара, мына қара. Мә саған. Ей, жібер. Жібер мені. Так, өтірік ұшып кетейік, достар, мына жаққа қарай. Оп. Оп. Е, менің не басым айналып жатыр, е? Басың айналады да сен. Мында кел. Достар, ойлаңыз. Не бар, достар? Ой, сен дейтін вообще. Ей! Так. Мында кел, мында кел. Келсе, келсе, қорқыпсың ба, не, не, алысқа қашыпсың. Күшіңді. Так, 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 достар. Оп, деп мына қараңыздар, достар. Тоқтатып тастады, прикинь. Тоқтатып тастады мынаны дейтін. Ё-моё, так, так, так. Тез, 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 тез көтеріліп кетеміз. Мынау маған қазір атака жасап кетуі мүмкін. Так, давайте тағы тоқтатып жібереміз. Ай, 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 көр. Жетпей қалды, жетпей қалды, жетпей қалды. Хоп. Е, мында кел, аю. На, на. На, сен не бүткіл паутинамен ғана қолданамын деп тұрсың ба? Кеп кулачка, кулачка келсей. Еркексің ғой конкретно. Мә, мә. О, ойнап айтам, ойнап айтам. Так. Так, ай, ойна. Так, тағы бізде мынандай, мынандай не бар екен, достар? Ұша аласың ғой мен. Е, ұша аласың ғой сен. Ойбай. Так, мында кел. Ой, не? Мә. Мә, жетпей қалды, достар. Ей, дейтін, огонь. Қақтан тауып алғансың, е? Мә. Мә. Так. Хоп. Че там, аю, қалай болып жатыр? Үндемей алдың ғой, че-то? Сөйлеп отырсайшы кішкене. Топас. Тигізе алмай жатырмын. Тигізе алмай жатырмын. Мә онда саған. Ох, достар, қатырып тастағансың ғой мынаны. Так. Хоп. Ей, не істейікші? Тат тат та күте та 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 күте та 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 та. Күтпеймін мен дейтін до конца. Мә, достар, короче. Е, ошым, аю. Че там? Мен дейтін кеттік, келесінеге өтеміз ба? Че-то жалығып кеттім мен ау, өрмекші адамнан бар ғой. Че-то бір-бірін өте бір-бірімен тең болғаннан кейін ба, че-то Питер Паркерлер енді бірдей ғой. Тең болғаннан кейін бір-бірін ұта алмай жатады. Достар, ойлаңыздаршы. Так, енді біз не алайын деп жатсың сен, аю? Сен не алайын деп жатсың? Мен ба? Мен, короче, флеш алам, флеш. Сен флеш алсай өзіңнің флешіңді. Давайте көрейік, флешті салыстырып. Мен флештің жаңа эволюциясын киіп алдым, короче. Ана, флештің жаңа эволюциясы емес, мынау не ғой? Аты не еді? Кит флеш қой, кит флеш. Хе-хей! Мына кит флеш дейтін. Ей, мынаның кит флеш дейтін дым істей алмай ма не? Мынаны қарасай мен. Йо, достар, мен қатесін таңдап қойыппын. Мә, саған кит флеш дейтін просто киімі бар ау деймін мынаның. Ей, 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 ей. Йо, достар, мынау дейтін қал. Ё-моё, достар, флештан ұтып кетті, достар. Прикинь, мә, саған мен дұрыс емесін таңдап қойыппын. Тек түрі әдемі екен болғанымен таңда не істеп қойыппын ғой мен дейтін. Түрі әдемі болып тек таңдай салғанмын ғой. Мә, саған, ей, жай жүрсе, қойпай. Ұра аламын, ұра аламын. Так, көрейінші, ұрып. Так, так, так. Ох, ё-моё! Ей, флеш. Жете алмаймын да ғой мен саған, флеш. Со света нет қой, інім. Базар жоқ, достар, мынаның флеші мықты екен. Тек түрің біртүрлі екен, сен көзің көрінбейді. Е, андай бар еді ғой флешта. Времені, андай. Тоқтатып тастайды, короче. Мен жай жүріп қаламын, сен менен қатты жүріп кетесің. Сондай способностьтар бар еді ғой. Ондай жоқ па? Таппай жатсың ба? Ондай жоқ па? Көрсей. Тек қатты жүгіре ала ма не? Таппай жатырмын ғой енді. Ой, сен таза топас екенсің, аю. О! Ей! Ей, не істедің, ей? Ей, басым айналып кетті менің. Қиын. Қиын. Мә, мені қаққа шарп тастағанды көрдің ба? Топас. Болды, мынау осы раунд мен ұттым, менің флешім ұтты. Осы раунд, иә. 1-0 болып тұр әзірше бар ғой. Мен берілмеймін қазір, менің неше түрлі нелерім бар. Болды ғой, мына жалғастырудың мәнісі жоқ, ұтылдың ғой бәрібір. Ұтылған жоқпын, ей, конкретно. Достар, просто флешті дұрыс таңдамай қойдым бар ғой. А то мен де қазір ұтып кетер едім. Болды, кеттік, ей, мен давай бердім осы раундты саған. Давай, давай. Короче, достар. Қорғыш. Ой, ой, мынау сенікі екен ғой. Мынау сенікі екен ғой онда. Қатты жүгіреді бейшара. Так, достар, мен дұрыс емес таңдап қойдым бар ғой. Мә, саған аю ұтып кетті мына раундта бар ғой. Сен кімді алайын деп жатсың? Мен, короче, нені алам? Құмырсқа адамды алам. Құмырсқа адамды алам дейсің бе? Мен халықты алам, оны дәумен кіттей туып өсірейік. Хе-хе-хе, анан қарасаңдар, достар, менің құмырсқаларым қазір жағын айырады ғой. Так. Давай, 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 давай. Құмырсқаларым. Құмырсқаларым, көмектесіңдер маған. Так, так, так. О! Үлкейіп кеттім ба мен? О, үлкейіп кеттім, достар. О! Че там? Есіп кете қоям ғой мен сені. Мә, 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 мә. Не болып кеттің сен? Уә, уә, көрдің бе? Ей, сен дейтін құмырсқа адамға әлің жетпейді ғой сенің, ей. Топас мені. Так, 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 достар. Қайттан одан сайын үлкейіп кетеміз. Мынаны қарасаңыздар, достар, халық дейтін гигант емес, мен үшін құмырсқа болып кетті ғой. Мә, достар, мынаны көрсеңіздерші, мынаны қарасаңыздаршы. Мынаны қараңдар. Так, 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 так. Қақта анау. Так, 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 достар, біз көрмей қалдық. Жерге кіріп. Мә, саған, мә! Достар, күшейіп кеткенсің ғой. Ей, қалайсың, ей? Халық, мен көріп тұрсың ба? Немене жүрсің ғой? Мә, саған, ұра алмайды ғой мені қасқа. Құмырсқа адам не болып кетті? А, түсіріп жіберейінші нервінің ішіне. Келші, маған кірші. Кірмеймін мен, дейтін, до конца. Мә, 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 давайте. Менің құмырсқаларым, көмектесіңдер. Так. Ей, бля, не болып кетті мынау? Ей, че там? Мойындайсың, мойындайсың ба? Кеш, кеш. Жоқ, жоқ, келсең. Ох, мойындамайсың ба, достар? Ей, аю мойындамайын дейді, прикинь. Ой, у, кеш. Так, мен қазір үлкейіп тағы есіп кете саламын ғой мен сені. Халк, өтірік Халк. Ой, ей. Иә, мен сені езіп кете саламын ғой. Мынау не дым істей алмайды менің қызыл халқым. Халық дейтін ол дейтін топас нәрсе ғой. Че там? Халқым. Давайте мен құмырсқаларым, құмырсқаларым қайдасыңдар? Құмырсқаларым. Ей, сен қума өтпей конкретно. Аңласай, өт. Хоп, тағы бір көтеріліп аламыз. Тағы бір көтеріліп аламыз. Вот. Ей. Достар, мына раундты мен өзім алып тұрмын енді. Маған дым істей алмайды, аңғарсаңыздаршы. Ой, сен топас, ей, щегол. Оп деп тағы көтеріліп. Қоймадым. Үлкейгеннен не пайда, інім? Чорт болсаң. Че там, е? Осы раундты мен алып тұрмын ғой, мойындайсың ғой. Халк. Жоқ, жоқ. Жоқ, жоқ, не сен қалай сен мойындамайсың? Мә, кәдімгі мойынды, достар, аю мойындамайды вообще бар ғой, мә, әділетсіз ғой ойын дейтін. Мен қарасай ма қалай үлкейіп кете алатынды. Хоп, көрдің ба? Мен сені естей саламын просто. Я, болды, болды, таста. А, болды, болды, жеңілдім. Жеңілдің ба? Мен. О, достар, аю жеңілді осы жолы. Әйтеуір мойындады ау, әйтеуір, еркек болып мойындады ау. Халықпен жеңіліп қалдық. Так, кеттік достар, өзімді. Жеңіліп қалдық. Аю! Көп болып қалдық, короче. Ау. Не алайын депсің сен? Давай, айт ал осы жолы. Веном. Веном? Так, сен Веном алсаң, енді Веномның ондай способностьтары жоқ қой, просто кішкене не болып кетеді, оның андай паутинасы бар, маутинасы бар. Давайте мен Росомаханы ала салайын да, одан, е? Торды алсам қиын болып кетеді ғой саған, да? Иә, Тор мен Железный человекті өлшеді ғой. Молодец, кеттім, Росомаханы алам, достар. Так, хоп, көрдіңіздер ғой, достар, мынаны қараңыздар. Фук, фук, көрдіңіздер ма? Мәссаған, достар, үш пышағын шығарып алды қолынан. Е, че там, е? Росомаха. Не болды? Йо, симбиот! Симбиот! Достар, о! Так, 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 достар, мен қазір пышағыммен бұны қайрап-қайрап жіберем. Так, онда кел. Мә, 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 мә. Мә, мә. Мә. Так, достар. Хоп, мында келе, аю. Не қашып жүрсің бір онда? Келсей. Көрдің бе, қара қол. Оп! Мә, мә, мында кел, мында кел. Так, достар, тақым, Росомаханың басқа способностьтары жоқ, е, өте? Так, так, басқа способность. Менікі чорттау екен күтті. Сенікі де, е, екеуміздікі бірдей болып тұр ғой. О, көзің не болып кетті сенің? Так. Мә, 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 достар, қанын шығарып жатырмын ғой, татау, қанын ағызып жатырмын. Так, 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 мә, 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 мә. Мында кел. Хоп. Хоп. Бәлге алмай жатсың ба, датауы мерген. Ой, косой екенсің ғой сен, аю. Таза көзің көрмейді сен айтпақшы. Қаяқтасың не? Қаяққа кетіп қалдың ау? Достар, аю жоқ болып кетті. А, міне жүр екен ғой. Так, мына кел. Не, тығылып жүрсің не? Крыса, е-мое. Так. Ой, тышқан, мында кел. Мә, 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 мә. Мә. Сен түрің крысаға ұқсайды ғой, білесің ба, аю? Жоқ. Е! Айналып кеттім мен мынандай алып. Ох, мә, қолына, е, мынау да бірдеңе шығарып алды қолынан, достар. Мен сияқты бірдеңе шығарып алды, достар. Көрдіңіздер ғой. Так, е, сен қума деймін, өтпей. Симбиот нені ішіне жұтады, соны шығарады ғой қолынан, білесің ба? А, қойшы та. Мә, сонда сен менің үш пышағымды сорып алып тұрсың ба? Иә. Так, е, мақұл, е, болды, мына раундта да ничья болды. Иә. Болды, иә, ничья болды. Шаршап кеттім мен дейтін уже, достар, ойлаңыздаршы, Росомаха енді симбиотпен Росомаха төбелесті. Давайте, е, давайте, мен Тор алам. Сен Железный человек ал, иә? Железный человек. Давайте, достар. Ой, енді можно. Вот, достар, қараңыздар, мен Тор болдым. Так, менің Мөлнерім ба, қандай еді? Мөлнер ма? Менің Мөлнерім қайда? Көріп тұрсың ба мені? Көріп тұрмын. Е, мен де шаламын ғой, қарасай. Қарасай. О, қалайсың, ей? Е, мә саған. Мында кел, жерге түс, жерге түс кел, face to face, face to face. Face to face. Иә, менің, менің мөрнерімді көтере аласың ба, ма? Көтер. Че там? Әлің жетсе. Тұра тұршы, тұра тұршы. Так, менде не бар деп қоясың. Ха, мынау ма? Иә, көтер шал, көтере алмайсың ғой животный мұны менің мөрнерімді. Ей, сен дейтін. Ей, мында кел. Басылып кетті өзі. Басылып кетті ме уже? Мә, мә. Ой, маған қайтадан шығарып аттың ғой. Мында кел, мында кел, мында кел, балтам. Ей, ей, мында келсей. А, келме, а, бәсе, келсей өзі. Так, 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 достар. Кел. Так, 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 достар. Ох, жетпей жатыр, достар. Ох, достар. Міне саған. Екеуі де дальний бойда жүгіре салады, иә? Дальний бой ғой, оңай. Хоп. Мә! Мә! Так, достар. Хоп. Ей, неге ұша алмай қалдым мен? Чортсың өткен сен. Мә! Неге ондай болды? Кет, кет. Мә! Көрдің бе не істегенімді? Ой, қайтадан түсіріп алдым да, келе ғой, келе ғой. А, бәсе. Так, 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 мына қайда анау? А, железный человек. Төбедейсің ба? Мында кел, ей. О, мынау дейтін төбеге мен шыға алмайды деп ойлайсың ба? Мында кел. Ближний бой төбелесейік. Ближний бой төбелесеміз ба? Кел, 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 кел. Мен балтамен, давай. Сен по-любому үстіңде темір ғой. Кел, ближний бой. Кел. Мә! Мә! Мә саған! Мә саған! Е, аю! Осы жолы кім ұтады екен? Соңғы бой, достар. Финальный бой, финальный, финальный. Е, мынау дейтін. Так. Хоп. Хоп. Давай, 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 достар, давай, давай, давай. Бар күшімізді саламыз. Так. Қалай қатты жіберген сен? Мә! Мә! Сен мені кім деп тұрсың, е? Ей! Мә! Так, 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 так. Ей! Мә саған онда. Мә, мә, мә. Ей! Торт, чорт екен, достар. Әлсіз екен чорт. О, әлсіз емеспін мен. Дым да болған жоқ қой маған. Так, хоп. Ұра алмай жатсың ғой. Ойбай, мен ұра алмай жатқан жоқпын. Өзім способностарымды көрсетіп жатырмын саған. Сен әшейін ұрып жатсың ғой мені, дымнан дымсыз. Төбеде жүр ғой мен. Хоп, хоп, достар. Так, бұған не істесек болады? Бәрі бір-біріне, бір-біріне мықты екен, иә? Мә. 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 Так, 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 так. Ұзақ кетіп қалады екен бар ғой, мына Мьёльнир дейтін. Мьёльнир ма? Мьёльнир. Так, давайте, тор, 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 тор. Бар күшін қолдан. Давай, давай, давай. Хоп, давайте. Ой, ал. Ей? Мьёльнирім қайда менің? Жоқ болып кетті. Берсей! Ей, балтам қайда менің? Балтам! Болды. Жеңілдім. О, келді, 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 келді міне. Давай, давай, келе ғой, кел, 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 кел. Е, татсай сен не? Әділетсіз ғой, менің балтам жоқ қой. Мә, сен әділетсіз, әділетсіз ойнап жатсың, аю, вообще. Болды, атылдың ғой, мойындасай. Атылған жоқпын мен. Міне келе жатыр ғой маған. Железный человек ұтты, достар. Так, давайте, балтам, келе қойшы, келе қойшы, келе қойшы, соңғы моментте. Так, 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 так. Е, келмей қалған үстінен балта. Так, онда бүйтеміз. Так, хоп, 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 хоп. Келе ғой. Келе ғой, балтам. Мен просто маған келген қаламай тұр ғой, вообще черт қорқып тұр ғой. Қорқақ неме. Енді сен Отгардтың баласысың ғой. Е, в общем, мақал аюға бердік осы бүгінгі победаны. Йо. Просто Достар. Балтам, а, келді міне балтам, ей, мында кел сен. Соңғы бір Жоқ, ударын болды, тастайын. болды. Я, Жоқ, болды, бәрі, болды, бердім, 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 ба, бердім, бердім, бердім ба, бердім. Кезей, как раз, как раз, Чё там? соңғы ударымды мә деп тастап жіберейін саған. Мә деп. Адам Мен де не тастап жасады? жіберейін. Сен тастамасай, сен бағанадан бері ұрып ұрып алдың ғой. Болды, болды, қойшы, шешіп тастайықшы че-то. Е, болды, достар. Короче, осындай видео болды. Ұнаса, лайктарыңызды басып, арнаға жазыңыздар. Кім ұтты деп ойлайсыздар? Давайте. Мен бірақ победаны Аюға бердім, бірақ сонда да өздеріңіздің пікірлеріңізді жазып кетіңіздер. Аю, қайдасың, келсей. Комментарий жазыңдар, комментарий, комментарий. Иә, комментарийға жазыңыздар. Мөрнерді бүйтіп қойып Аю, қоямыз. Аю против Тор. Аю против Тор. Аю против Тор. Ха-ха. Я, достар, осындай видео болды. Ұнаса, лайктарыңызды басып, арнаға жазылуды ұмытпаңыздар. Келесі бөлімде көріскенше, достар. Уа! Давай. Давайте, достар.